Орал қалалық әкімдігінде ашық әкімдік жобасы жүзеге асып жатыр. Мақсат халыққа қолайлы мемлекеттік қызмет түрлерін ұсыну. Әкімдікте тұрғындар үшін арнайы электронды кезек залды қызмет ете бастады. Жыл басынан бері 4151 мемлекеттік қызмет түрі көрсетілген, соның 67% сәулет және жер қатынастары бөліміне тиесілі. Сол себепті залдағы қызмет көрсету терезелерінің басым бөлігінде осы мәселелерге жауапты қызметкерлер жұмыс істейді. Ашық әкімдік жобасы 100 нақты қадам ұлт жоспарында көрсетілген транспарентті және есеп беретін мемлекет қалыптастыру туралы тапсырмасын орындауды көздейді. 3 минуттың ішінде мен өзімнің нөмірімен келіп, өзімнің очередімді біліп отырмын. Бұл қол жетімді әкімшілік деген өте пайдалы. Неге десеңіз, қала өсіп келеді, қаланың кісілері де көп, проблемалары да көп. Бұл жоба тестік режимде басталды. Енді біз осы бір айдың ішінде қарайтын боламыз. Мына тұрғындардың ұсыныстарын қабылдаймыз, ескертулерін қабылдаймыз.